Археологтар әлі де Досжан Ишан мешітінің түп нұсқасын сақтап қалуға күш салып жатыр. Әсіресе мешіт қабырғасындағы суреттерді зерттемек. Бүгін өңірге археолог қалпына келтіруші маман келді. Ол Темір ауданына сапар алдында арна тілшілеріне сұхбат берді. Облыста мемлекетті қорғауға алынған 872 ескерткіш бар, оның 9-ы республикалық маңызға ие. Құнды мұраны қорғап сақтау мақсат аясында арнайы бағдарлама негізінде бірқатар тарихи нысандар қалыпқа келген. Мәселен, осындай мәдени ескерткіштің бірі Шұбарқұдық маңында орналасқан Досжан Ишан мешіті. Өңірге арнайы келген археологтар тарихи ескерткішті сақтап қалу жолдарын қарастыруда. Қазір біз оны сақтамасақ, бәрінен айырылып қаламыз. Өйткені жердің астынан ол шықты, ашылды. Қорап қазір пысық болады, ертеңінде суық болады, сонан кейін ыстық болады деген сияқты, оған ол шыдай алмайды. Қазірдің өзінде қабыршақ болып түсіп жатыр. Енді соны аварийный деп айтып, соны сақтап қалу біздің мақсатымыз, келген мақсатымыз сол. Қазіргі Досжан Ишанның мешітінің, енді ол керемет мешіт деп айтуға болады, өйткені осындай үлкен фундаментальный жаңа жасалған, оның ішіндегі жаңа суреттері мен бұрын ондайды көрген жоқ. Археолог мамандар тарихтан сыр шертетін ескерткіштерді сақтап қалу үшін оны бастан аяқ зерттеу жұмыстарын жүргізуі тиіс. Бұл өз кезеңінде біршама уақыт алады. Сақтап қалу жолдары көп, алайда әр ескерткіштің негізіне қарай түрлі технологиялар қолданылады. Бір тәсілдерді айту үшін біз оны зерттеуіміз керек. Бірінші анализ алу керек, сонымен тестировка деп тестирование. Сонды көріп, соның арқасында ғана біз қандай әдіспенен жасауды біз қабылдаймыз. Өйткені оның неше түрлі әдістері болады. Бәрі бір-біріне ұқсаған менен, ол әрқайсының материалдардың жаңа анализдің арқасында оның составында қандай не бар, қандай краска бар, ол краска неден жасалған, органика ма, басқа ма деген сияқты. Сондай сұрақ шыққан кезде анализ арқылы біліп, жаңағының бәрін көріп, соның көзіміз жеткенде ғана соғыланы қабырғадағы суреттерді сақтап қалуымызға болады. Тарихтан хабардар болу үшін алдымен туған өлкені танудан бастау керек. Тіпті жергілікті тұрғындар арасында құнды жәдігер мұралардың барынан бейхабар жандар да кездеседі. Сондықтан тарихи мұраларды таныту мен жаңғырту кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Ботагөз Сахитжанова, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.